Бастық бұратқарына өжімісін жалғастырат, студияда Марал Байғыра, қайырлы күн. Соңғы екі аптада Қазақстанда коронавирустың таралуы 20%-ке төмендеді. Бұл туралы үкімет отырысында денсаулық сақтау министрі Алексей Цой мәлімдеді. Ауруханалардағы орын 36%, жансақтау бөлімдері 28%-ке толы. Цойдың мәліметтеріне қарағанда Қазақстан сары аймақта. Еліміз бойынша қызыл аймақта 6 өңір бар. Олар Нұр-Сұлтан мен Алматы қаласы, Қарағанды, Ақмола, Атырау және Батыс Қазақстан облысы. Сары аймақта Қостанай, Ақтөбе, Алматы, Павлодар облыстары мен Шымкент қаласы. Жасыл аймақта Түркістан, солтүстік Қазақстан, Маңғыстау, Қызылорда, Жамбыл және Шығыс Қазақстан облысы. Елімізде өткен тәулікте 1837 адамның коронавирус жұқтырғаны анықталды. Аймақтар бойынша Алматы қаласы көш бастап тұр. Онда 520 адам індет жұқтырды. Қарағанды облысында 320, Елордада 251, Ақмола облысында 139, ал Алматы өңірінде 109 дерек тіркелді. Жалпы ауырғандар саны 362030-ға жетіп отыр. Ал коронавирус індетінен өткен тәулікте 2500 адам айығып шықты. Вакциналау науқанына қатысты соңғы дерек, денсаулық сақтау министрлігі таратқан ақпарға сай, Қазақстанда 778346 адам коронавирусқа қарсы вакцинаның қос компонентін алды. Ал алғашқы дозасын 1 871 823 адамға егілді. Қауіпті індетке қарсы препаратты салуға қатысты премьер-министр бүгін үкімет отырысында бірқатар тапсырма берген. Айтып өту керек, Асқар Мамин вакциналаудың қос компоненті арасындағы аралыққа байланысты бір тоқтамға келуді тапсырды. Әлемде вакцина теңдей бөлініп жатқан жоқ. Бұл туралы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бас хатшысы Тедрос Гебрейесус мәлімдеді. Бұл туралы ол виртуалды түрде өткен Париж бейбітшілік форумында айтты. Гебрейесус екпе өндірушілерді препарат бағасын қолжетімді етіп, оны бөлісуде орын алып отырған нәсілшілдік пен әділетсіздікке жол бермеуге шақырды. Айта кетсек, табысы жоғары елдер дүниежүзі халқының 15%-ын құраса да, әлемдегі барлық вакцинаның 45%-ine ие екен. Дүние жүзі халқының жартысын құрайтын табысы төмен елдер әлемдік вакцинаны 17%-ке қол жеткізіп отыр. Бұл сұмдық айырмашылық. Біз 124 елге 60 миллионнан астам доза жеткіздік, бірақ бұл осы елдердегі халықтың 0,5%-ке ғана жетеді. Әлемде медицина қызметкерлері, қариялар мен басқа осал топтарға вакцина әлі толық салынған жоқ. Ал бай елдер балалар мен жас өспірімдерін егуге кірісіп кетті. Екпені бөлісу ең үлкен мәселеге айналып отыр. Оңтүстік Кореяда коронавирус туралы жалған ақпарат тарату біршама азайды. Сарапшылар бұған қабылданған қатаң заң себеп болды дейді. Мысалы, елде жалған мәлімет таратқандарға қомақты айыппұл қарастырылған, ал моральдық немесе материалдық зиян келтіргендер тіптен түрмеге тоқтылуы мүмкін. Сеулдегі меншікті тілшіміз Владислав Цой толықтырады. Кореяда COVID-19 індетін жұқтырған бірінші науқас өткен жылдың қаңтар айында тіркелді. Дәл сол кезде республикалық полиция басқармасында коронавируспен байланысты қылмыстарға қарсы арнайы бөлім пайда болды. Індет туралы жалған ақпарат көбінесе интернетте таратылады. Сондықтан осындай заңға қайшы әрекеттермен кейбір қылмысқа қарсы бөлім айналысады. Кореяның ұлттық полиция агенттігіне кіру оңай шаруа емес, ал кибер қылмыстарға қарсы бөлімін көру тіптен қиын. Серверлерінде көптеген құпия ақпарат, оның ішінде Корея азаматтарының дербес деректері сақталған бөлімге қызметкер тек жеке электронды картасымен кіріп шыға алады. Коронавирус туралы жалған ақпаратты қадағалаумен бүкіл ел бойынша 46 қызметкер айналысады. Олар азаматтардан келіп түскен арыз-шағымдар бойынша жұмыс істейді. Осы уақытқа дейін COVID-19-бен байланысты 291 жалған дерек анықталған. Оның 182-сі бойынша 286 адам қамауға алынды. Тағы 109 іс бойынша тергеу амалдары жүріп жатыр. Былтыр індет тарай бастаған кезде бетпердеге сұраныс өте жоғары болды. Интернетте жалған маска сатқан адамдарды ұстадық. Әлеуметтік желілер арқылы коронавирустан көз жұмған науқас туралы. Сонымен қатар біреулердің коронавируспен ауырғаны жайлы жалған ақпарат таратылды. Телеграм каналда вирус жұқтырды делінген 12 мың адамның аты жөні, мекенжайы секілді жалған тізім жарияланған. Бұл ақпаратты таратқан адам қамауға алынды.
Коронавирус туралы жалған ақпарат таратқандарға қолданылатын негізгі жаза шаралары мынадай. Фейк таратушыны қамауға алу ең ауыр жаза. Мысалы, әлеуметтік желілердегі жалған ақпарат үшін және оның салдарының ауырлығына байланысты қылмыскер 1 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Немесе 44 мың долларға дейін айыппұл төлейді. Сондай-ақ, адам науқаспен байланысты болмадым деп алдап, ауруды басқаларға жұқтырса, 2 жылға түрмеге қамалуы мүмкін, немесе 17,500 долларға дейін айыппұл төлейді. Ал ең жеңіл жаза 88 доллар көлеміндегі айыппұл қабырғаға жалған ақпарат жазғандарға салынады. Індет тарала бастаған кезде Оңтүстік Кореяда жалған мәліметтер көп тіркелсе, қазір салыстырмалы түрде әжептеуір басылды. Дәрігерлер карантин салдарынан депрессияға түскендердің де азайғанын айтады. Жас ерекшеліктеріне байланысты депрессияның себептері де әртүрлі. Негізінен қарт адамдарға физикалық белсенділіктің төмендеуінен ұйқы қашып, депрессияға ұшырайды. Өйткені олар бұрынғыдай жинала алмайды, немесе шіркеуге бара алмайды. Тіпті басқаларға жұқтырмау үшін балаларына да бармайды. Ал жастар көбінесе жұмысынан айырылуынан, немесе қашықтан жұмысқа шығуына байланысты депрессияға ұшырайды. Қазір мұндай жағдайлар азайды, өйткені экономикалық жағдай жақсарып келеді. Індетке байланысты құқық бұзушылықтармен көрісу бөлімі елде коронавирус індеті боржола жолған кезде бірақ таратылмақ. Десе де бұл күн әлі жақындар емес, өйткені өткен тәулікте ғана Кореяда 619 адамнан коронавирус анықталған. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Оңтүстік Корея. Қырғызстан үкіметі Канадалық Кумтор Голд компания кәсіпорнына 4 миллиард 250 миллион доллар айыппұл салды. Шетелдік инвестор елдегі алтынның ең ірі кен орнын игеріп жатыр. Ал жергілікті билік өкілдерінің пікірінше компания өз жұмысында экологиялық талаптарды бұзған. Бұл іс халықаралық деңгейдегі дауға айналуы әбден мүмкін. Қырғызстан экологтарының канадалық компанияға таққан басты айыбы мұздықтардың бұзылуы. Арнайы депутат комиссия алтын өндіру кезінде пайда болатын улы қалдықтар мұздықтар аймағын қаттап тастаған анықтаған. Осылайша 100 миллион тонна игерілген таулы жыныс Лейси және Давыды мұздықтарының біртіндеп азаюына әкелді. Сондай улы қалдықтар Әмудария және Сырдарияға кеп қосылатын Нарын өзеніне түсуі мүмкін. Комиссия құрамында осы кен орнында болдық. Ұлттық заңнамамыз және мемлекеттік бақылаушы органдар бұл компанияның іс-әрекетін бақыламай, еркін жібергендіктен экологиялық қауіп арта түсті. Әлемдегі ең ірі алтын кен орындарының бірін шетелдік инвестор 1997 жылдан бері игеріп келеді. Канадалық компания елдегі ең ірі салық төлеуші. Оның өндіріс көлемі Қырғызстанның жалпы ішкі өнімінің 10%-ін құрайды. Компанияға тиесілі кәсіпорындарда 3000-дай адам еңбек етеді. Қызметкерлерінің 97%-ы жергілікті тұрғындар. Десе де алтын игеруден Қырғызстанға түсетін табыс неліктен аз? Экологиялық ахуалдың нашарлауына кім жауап береді деген мәселелер 15 жыл бойы үкімет пен парламентте және қоғамда көтеріліп тұрады. Бірақ канадалық инвестор мұндай кездерде билікпен өзара келісіп келген. Бұл жолы компанияға үлкен көлемде айыппұл салынды. На сегодняшний день практически уже 2 месяца отсутствует. Басқарма басшыларының орнында отырмай жүргендеріне міне 2 айға жуықтады. Біздің мамандарғана жұмыс істеп жатыр. Ал Кумтор Голд компания басшыларының кейбірі 50 күн бұрын, кейбірі соңғы 2 аптада елден кетіп қалған. Қазір бұл жағдайды құқық қорғау органдары тексеріп жатыр. Ақпарат құралдары компанияға көрсетілген қысымды үкіметтің стратегиялық кәсіпорында ұлттандыру ниетімен байланыстырып отыр. Енді кәсіпорында сыртқы басқару жүйесі енгізіледі. Парламенттегі 120 депутаттың 91-і осы жүйені құптап дауыс берген. Ал өз кезегінде канадалық компания Стокгольмдегі халықаралық арбитражға Қырғызстан үкіметін айыптап шағым түсірді. Шетелдік инвестор сыртқы басқаруды алып тастаумен қатар биліктің әрекеті салдарынан келген шығынын қайтаруға ниетті. Ернат Менісұлы, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Бішке, Қырғызстан. Әлемде азық-түлік бағасы қымбаттаған. Біріккен ұлттар ұйымы жасаған зерттеуге сай, сәуір айының өзінде соңғы 7 жылда болмаған қымбатшылықтар келіпті. Баға әлі де шарықтай береді. Оған шикізат тапшылығы себеп. Тақырыпты экономика жаңалықтарының шоушысы Мерей Мұратханқызы тарқатады. Мерей, тізгін өзіңізде. Рахмет, Марал. Менің бүгін айтарым өте көп. Алыстамаңыздар.
Шикзат тапшылығы жахандағы азық түлік пен техника күнін аспандатпақ. Мамандар болжамы осындай. Оған сай көлік тұрмыстық техника тағы басқа өнім түрлеріне ессіз сұраныстың жағдайды ушықтыруы мүмкін екенін түсінуге болады. Енді өндірушілер тасымалын қиындықтарына тап болмас үшін шикзатты барынша сатып алуға тырысып жатыр. Дегенмен қазірдің өзінде мыс, темір, пластик, тіпті картонның жетіспеушілігі орын алған. Кофе мен бидайды азайыпты. Мұндай дүрлікпе жылдың аяғына дейін жалғасуы мүмкін. Мамандар техника мен көлік құны 2023 жылға дейін қымбаттай береді деп отыр. Forbes журналы қазақстандық 50 миллиардердің тізімін жариялады. Бұл рекордтық көрсеткіш. Яғни байлардың байлығы еселене түскен. Тізімді Владимир Ким бастайды. Оның қорында 4,7 миллиард теңге бар. Болат Өтемұратов пен Құлыбаевтар жанұясы да көш басында тұр. Биыл тізімге Каспи мен Freedom Finance компанияларының өкілдері де енген. Барлығының байлығы 24,1 миллиард долларға тең. Бұл өткен жылдан екі есе көп. Ал Сержан Жұмашев, Нұрлан Бизақов пен Анатолий Балуш биылғы тізімнен көрінген жоқ. Несібесін ысырап етіп жүргендер де бар. Ең жас криптомиллиардер 6,7 миллиард долларлық токенін ауаға ұшырды. Бұл ондағы қордың 90%-ы. Қалған 10%-ын қайырымдылыққа бермек. Эфириум криптовалютасының негізін қалаушы ешкімге қол жетінсіз мекенжайға 410 триллион токенді аударып жіберген. Бұл нарықтағы бағаның құбылуына алып келді. Иран әлемдегі нарыққа мұнай тасымалын арттырмақшы. Оған ақштағы санкцияны алып тастау мүмкін деген үміт бар. Бірақ қосымша мұнай тасымалы әзірге баяу жүзеге асатын болады. Өйткені дайындалған кен орындарын дайындап сатып алушылар мен келісі сөздерді жүргізу керек. Сөйтіп алдағы 3 айда мемлекет мұнай өндірісін тәулігіне 4 миллион баллерге жеткізуді жоспарлап отыр. Ол үшін әрине ақш пен келісім нәтижелі болуы тиіс. Ал елімізде жыл басынан бері қаралтын қымбаттап келеді. Бұл мұнай өнімдерінің бағасына да әсер етті әлбетте. Өткен айдан бері бензин 6%-ке өскен. Әсіресе Көкшетау мен Петропавлдағы баға арзандап тұр. АИ-92 маркалы өнім литрін бұл жақтан 185 теңгеге аласыз. Өзге өңірлердегі ахуал дәл осындай, тек Атыраудағы баға 10 теңгеге арзандаған. Мұнда өнімнің литрі 170 теңгеге сатылып жатыр. Ал әлемде бензин құны былтырдан бері 3 есе, яғни 260%-ке өскен екен. Соңғы айларда дизельді отын да 1%-ке қымбаттаған. Өнім құнын нарықтағы бағайдарынан білесіз. Бір литр дизель отыны Алматыда 190 теңге. Шымкентте 1 теңгеге қымбат. Керекуден өнімді 193 теңгеге аласыз. Орал мен Көкшетауда да осы баға. Петропавл мен Қостанайда 195 теңгеге сатылып жатыр. Қарағандыдағы дизель отыны 199 теңге болса, бас қалада 205 теңге. Қазақстандықтар алтынды инвестициялауға ден қойған. Өткен айда елде 2800-ге тарта алтын құймасы сатылыпты. Бұл 95 келге жуық өнім. Әсіресе Алматы, Нұрсұлтан және Атырау қалаларында белсенділік байқалған. Экономист Мақсат халықтың айтуынша алтын құймаларының инвестициялық құрал ретіндегі орын ерекше. Себебі бағалы металл құнын сақтайды. Тіпті соңғы 5 жылда тұрақты түрде өсіп келе жатқаны белгілі. Қазір ғана іскерлік белсенділік пен мұнай бағасының қалпына келуіне байланысты сәл арзандады. Осы ретте айта кетейін, елде 1 грамм алтын 25 мың теңгеге бағаланған. Сатылымда 5, 10, 20, 50, 100 граммдық құймалар бар. Яғни 5 граммдық өнімді шамамен 130 мың теңгеге алуға болады. Ал алтын құймалар екінші деңгейлі банктер мен жекелеген айырбастау пункттерінде сатылады.
Енді еліміздегі валюта бағамына тоқталайын. Доллар 427 тенге 47 тиын, евро 519 тенге 19 тиын, ресей рублі 5 тенге 76 тиынға тең. Марал, мендегі ақпараттар легі осындай болды, сөз өзіңізде. Рахмет, Мирей. Экономика жаңалықтармен таныстырған әріптесім Мирей Мұратханқызы. Хабарымызды жалғастырамыз. Израиль мен Палестин арасындағы қарулы қақтығыс әлі жалғасуда. Газаның денсаулық сақтау министрлігінің мәліметі бойынша еврей әскерінің әуе шабуылдарынан қаза тапқандар саны 212 адамға жетті. Құрбандар арасында 61 бала мен 36 әйел бар, тағы 1400-ден астамы жарақат алған. Ал Хамас атқылаған зымырандардан 10 израильдігі жалғышқан. Бұл туралы Associated Press агенттігі хабарлады. Біріккен ұлттар ұйымы Газадағы жағдай бойынша ресми мәлімдеме жасады. With over 38,000 internally displaced people. 38 мыңнан астам палестиналық бас сауғалы Біріккен ұлттар ұйымының қамқорлығындағы 48 мектепке орналастырылды. 2,5 мыңнан астам адамның үйі қирап, мүлде баспанасыз қалды. 41 білім беру орны, 2 балабақша Біріккен ұлттар ұйымының палестиналық босқындарға көмек беру агенттігінің кәсіптік орталығы мен жоғары білім беру мекемесі қирады. Газаға электр жарығын беру күніне 8 сағаттан 6 сағатқа қысқарды. Денсаулық сақтау, су беру жүйелеріне, кәріз құбырларына зақым келді. Хамас ұйымы да Израиль аумағына қарай қақтығыс басталғалы 3400-ге жоқ зымыран атқылаған. Оның 500-і еврей әскерінің темір күмбез әуе шабуылына қарсы жүйесін бұзып өткен. Ресми Тель-Авив зымырандарын атқылауды жалғастыра беретін мәлімдеді. Ал Түркия президенті Израиль билігі мен ақ үй басшысын қатаң айыптады. Террорлық нысандарды атқылай бермекпіз. Жақында Хамас ұйымының бір қол басшысының көзін жойдық. Теңіз нысанын талқандады. Жерасты инфрақұрылымын бомбылауды жалғастырамыз. Израильдің барлық тұрғындарының қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, бейбітшілік орнатқанша тоқтамаймыз. Сайын Байден, сөзде әрмені сойқырымында... Байден мырза, сіз армян геноциді деп армяндарды жақтап едіңіз. Енді өкіншке қарай 100 мың адамды құрбанға айналдырған Газаға шауыл жасалып жатқан кезеңде қанды қолыңызбен тарих беттерін жазып жатырсыз. Ливан аумағынан Израильге қарай 6 зымыран атылды, бірақ әуе шабуылы сәтсіз аяқталды. Дабыл ойнап, снарядтар діттеген жеріне жетпей жойылды. Кейін еврей әскерінің зеңбіректері оқ атылған орынды талқандаған. Бұл туралы Израиль қарулы күштеріне сілтеме жасаған Associated Press агенттігі хабарлады. Шабуыл салдарынан зардап шеккендер туралы ақпарат жоқ. Айта кетейік, 14 мамырда Израиль шекарасына жақын маңда еврей сарбаздары Ливан азаматын атып өлтірген еді. Ол кезде бірнеше белсенді азамат палестиналықтарды қолдап наразылық шеруіне шыққан еді. Коронавирус індетінен көз ашпай отырған Үндістан енді жойқын дауылдан есеңгіреп жатыр. Елдің батысындағы бірнеше штатта ойран салған Тауктая циклоннан қаза тапқандардың саны 12 адамға жетті. Мыңдаған адамды эвакуацияланды. Құтқару жұмыстары әлі де жалғасып жатыр. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, қазір Гуджарат штатында көтерілген желдің екпіні сағатына 175 шақырымға дейін жетеді. Төпелеп жауған жауын шашыннан шаһарлар топан су астында қалды. Қатты желден ағаштар құлап, электр сымдары үзіліп жатыр. Табиғаттың тосын мінезінен жергілікті билік аймақтағы бірнеше әуежайды жауып тастады. Кей өңірлерде вакциналау науқаны да тоқтатылды. Бұған дейін циклон Керала, Махараштра, Гоа мен Карнатака штаттарының тасталқан етті. Енді дауыл Гуджарат штатын жайпап жатыр. Мамандар табиғат апатынан келген шығын мөлшерін есептеуге кірісті. Испанияның Сеута аймағына бір күннің ішінде Мароккодан 5000-ға жуық заңсыз мигрант кірді. Арасында 1000-нан астам кәмелет жасқа толмаған балалар бар. Жергілікті билік өкілдері кірмелердің мұндай тәуліктің нөпірі бұрын соңды тіркелмеген дейді. Қазір олар уақытша орталықтарға жайғасты. Мигранттар жолға рәзінге қайықтармен шыққан екен. Жергілікті билік шекарадағы қауіпсіздік күштерін нығайтып, келімсектерді өз еліне қайтаруды көздеп отыр. Мәселен, жуырда Мадрид пен Рабат кірмелері Мароккоға қайтарылады деген келісім жасалды. Жарнамадан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Алыстамаңыздар. We'll be right back.
Сіздің шашыңыздың түсі де, бір кездер анаңыздың шашының түсі тәрізді әсем. Палет өзімді крем бояуы, қанық түс, шашқа қамқорлықпен күтім жасау, жарқын сәттер үшін ұзақ мерзімге. Палет – өмірдің барлық реңктері. Кальцимин Адванс – маған сүйектерді демеп нығайтуға көмектесет. Кальцимин Адванс – ересектердегі кальциминді дәруменінің тапшылығын емдеуге арналған. Байер. Мен спортпен шұғылдануды ұнатамын, бірақ шашым тараудан, өруден, терден зақымдалады. Глескур жедел қалпына келтіру шашқа тереңнен ап қалпына келтіреді, және күшейтеді. Жаңартылған глескурды қолданып көр. Сүйікті ісіңді жаса, глескур қалпына келтіреді. Біздің жүрегіміз сағат сияқты жұмыс істейді, және шалыс соғуы мүмкін. Бірақ жүрек саулығы әр қайсысына маңызды. Және оны қадағалау керек. Кардиомагнил тромбоздың және инфарктін алдын алуға ықпал етеді. Кардиомагнил – жүрегіңізге көмек. Менің тартымдылығымның құпиясы – жаңа Вернель Суприм. Сізді таңдаулы француз хошиісінің қалай баурап алатынын сезініңіз. Керемет жұмсақтықпен, тұрақты хошиісімен рахаттаныңыз. Жаңа Вернель Суприм – француз парфюмерлермен бірге жасалған. Ғашық болғын келетін хошиіс. Мобильді болу оңай. Барлық жерде Альфа Блэк картасымен бөліп төлеу. Хабарымызды жалғастырамыз. Ашық жобасын енгізгеннен бері ПТР-тесттің оң нәтижесі бар. 2000-ға жоқ адам анықталды. Олардың 37-сі коронавируспен ауырып жүргеніне қарамастан Нұр-Сұлтан әуежайына кіруге тырысқан. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі Алексей Цой мәлімдеді. Министрдің айтуынша, осы жүйе арқылы елордада ковид жұқтырғандармен байланыста болған 37 адам анықталған. Ашық жобасы 21 мамырдан бастап Алматы әуежайында да енгізіледі. Бүгінде қосымшаны 1,5 миллионға жоқ қазақстандық пайдаланады. Жүйеде 6000 шағын және орта бизнес нысандары бар. Жоба іске қосылғаннан бері қызыл және сары мәртебесі бар 3200 адам анықталған. Қостанай мен Қызылорда қаласында болған жол апатынан 2 адам қаза тапты. Жаяу жүргіншінің жолдан өтерде ережені елемеуімен жүргізушінің қателігі қайғылы жағдайға келді. Ел аумағында болған осы және өзге де оқыс оқиғалар тізбегі келесі топтамада. Бір адам жан тәсілім етіп, 4 адам түрлі жарақат алды. Қызылордаға кіреберісте жеңіл автокөлік көпір қоршауын бұзып, каналға құлаған. Бастапқы болжам бойынша жүргізуші кілт бұрылыста рульге ие бола алмай қалған. Кейін анықталғандай көлік ішінде 5 адам болған. Олар елордадан Қызылордаға келе жатыр екен. Оқиға орнында жолаушылардың бірі көз жұмды, қалғандары аман. Медициналық көмек көрсетілгеннен кейін үйлеріне қайтарылды. Қазір осы апаттың мән-жайы тексеріліп жатыр. Қостанайда жаяу жүргінші көлігі астына түсіп мерт болды. Бұл оқиға қала орталығындағы Тәуелсіздік пен Баймағамбет көшелерінің қиылысында болған. Сол тұста жеңіл автокөлік 46 жастағы ер адамды қағып кетті. Полицияның берген мәліметіне сүйенсек, жаяу жүргінші тәртіп бұзып, бағдаршамның қызыл шамына өтіп бара жатқан. Зардап шегуші жедел ауруханаға жеткізілгенімен, дәрігерлер оның өміріне араша түсе алмады. Осы оқиға бойынша қазір соталды тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Колония қоршауынан асырып, есірткі лақтырмақ болған Орал қаласының тұрғыны ұсталды. Оның бұл әрекетін түзеу мекемесінің қызметкерлері байқап қалған. Ер адамның скотчпен байланған ораманы түрме аумағын асырмақ ниеті іске аспай қалды. Оның ішіне шыққан қоңырқай түсті зат сараптамаға жіберілді. Қазір тергеу амалдары жүріп жатыр. Тағы бір анықталғаны, ұсталған адам осы колонияда жазасын өтеген екен. Бір ай бұрын ғана босап шығыпты. Шығыс Қазақстан облысының Риддер қаласында бұзылып тұрған автобус отқа оранды. Көлік құралы 2 қабатты үйдің ауласында тұрған. Дереу жеткен өрт сөндірушілер қызыл жалынның өршуіне жол берген жоқ. Өрт аумағы 20 шаршы метрді қамтыды. Алғашқы болжам бойынша оттың тұтануына адамдардың бейқамдығы себеп. Алматыда соңғы жылдары мопед, самокат және велосипед тізгіндейтіндер көбейді. Құжатты қажет етпейтін көлік құралдары мен жол көлік оқиғалары да жиілеген. Мысалы, жыл басынан бері мопед пен самокат мінгендерге қатысты 30-ға жоқ апат болып, бір адам қайтыс болды. Көктем келісімен Алматыда мопед, самокат айдап, велосипед тебушілер көбейеді.
Узын сонар кептелістен шаршаған кейбір тұрғындар осы көлікке ауысады. Солардың бірі алматылық Роза Есенқұлова. Розаның самокаты да бар. Екеуін баратын жердің қашықтығына байланысты кезек-кезек пайдаланады. Алайда автокөлік иелері қос дөңгелек қатынас құралын жол қозғалысының қатысушысы ретінде қабылдамайды дейді. Осы жолда бәріміз бірдей болуымыз керек. Бәрімізге осы жаңағы правила дорожного движения бірдей болу керек. Автолюбительдер жаңағы мопед айдайтындар, жаңағы самокат айдайтын, велосипед айдайтындар бірдей болу керек. Және де велосипедке, сосын мопед, самокаттарға инфраструктураны дамыту керек деп ойлаймын осы. Тұрғындар болса, мопед, самокат мінгендер жол ережесін сақтай бермейді деп шағымданып жүр. Әсіресе жаяу жүргінші жолдарына шығып алатындар алаңдатады дейді. Адам, майда балдар ойнап жүрген жерге енді байқамай қағып кетуі мүмкін. Пешеходта жүрген жерге ол велосипедті мопед айдайтындарға қарсымын өз басым. Мопедтерін жаңағыдай жаяу жүргінші жолмен жүріп атады. Ол жерден қары да жүріп атады, жас та жүріп атады, коляска сүйреген әйелдер де жүріп атады. Қалалық полиция департаментінің мәліметінше Алматыда шамамен 2,5 мыңға жоқ мопед пен самокат бар. Олардың көпшілігі курьерлік компания қызметкерлеріне тиесілі. Жыл басынан бері қос дөңгелектілердің қатысуымен 29 жол апаты болып, бір адам қаза тапқан. Мұның басты себебі жол ережесін сақтамаудан дейді полицейлер. Бұл көлік құралдары ешқандай тіркеуге алынбайды. Себебі жылдамдығы 50 шақырымнан аспайтын, қозғалтқыш көлемі 50 текшеден төмен қатынас құралдары елімізде тіркеусіз жүр алады. Мопедтер болсын, жаңа вело жүргізушілер болсын, электросамокат жүргізушілер болсын, олар мына велодорожкамен жүрілады, немесе жаңағы қоғамдық көлікке арналған жолдармен жүрілады мына. Ондай қондырғылар жоқ кезде олар жолдың оң шетімен қарамаға қарсы бағытқа шықпай сол көлік легімен бірге жүрілады. Жуырда полиция департаментінің басшылығы әкімдік және курьерлік компания өкілдерімен арнайы жиналыс өткізді. Кеңесте жол ережесін сақтауды қамтамасыз ету жайы талқыланды. Сондай-ақ тамақ жеткізумен айналысатындардың өздерін және олардың мопед самокаттарын тіркеуге алу туралы ұсыныс жасалды. Аршын Кемелжанұлы, Нұрдәулет Жақсыбаев, Радик Жакупов, Хабар 24, Алматыдан. Енді шетел баспасөзіне шолу, арнамыздан алыстамаңыздар. Біркен ұлттар ұйымы Израиль мен Газа секторы арасындағы шиеленістің ушығуына байланысты өз алаңдаушылығын танытты. Тікелей әуе шабуылдарынан құрбан болғандар санының өсуімен қатар гуманитарлық дағдарыс қаупі де артып келеді деп хабарлаған Евроньюс. Біркен ұлттар ұйымының гуманитарлық мәселелер жөніндегі кеңсесінің өкілі Йенс Леркенің мәлімдемесінен үзінді келтіреді. Бізді оккупацияланған Палестина аумағы мен Израильдегі зорлық-зомбылықтың одан әрі өрістеуі алаңдатады. Зардап шеккендердің саны екі жақта да өсуде. Бейбіт тұрғындар зардап шегіп жатыр. 2 миллионға жуық палестиналық тұратын Газа секторында ауыз су тапшылығы орнап, кәріз құбырлары істен шықты. Індет өршіген кезде коронавирустан қорғану құралдары мен медициналық көмекке қол жетімділік шектелді дейді сарапшы. Газаның солтүстігіндегі су тазарту қондырғыларының бұзылуы қазірдің өзінде 250 мың адамды ауыз су қалдырды. Жүздеген палестиналық отбасы баспанасынан айырылды. Біз мектептің ішіне жасырындық, баспанасыз қалдық. Қайда барарымызды білмейміз. Балалар кешеден бері нәр татқан жоқ. Коронавирус та жағадан алып тұр. Біз не індетке қарсы шара қолданарымызды, не зымырандардан қорғанарымызды білмей далмыз, дейді палестиналық Мухаммед Габайен. 2021 жылдың күзінде NASA Джеймс Уэбб телескопын ғарышқа аттандырмақ. T-Journal ресурсы Хабылға балама ретінде ойластырылған бұл құрылғы бюджетінің 20 есе өсіп, Америкалық ғарыш агенттігінің рекордтық ұзақ мерзімді құрылысына айналғаны туралы айтады. 11 мамырда соңғы сынағынан сәтті өткен аппарат іске қосылуға дайын, дейді NASA өкілі. 2007 жылы ұшырылуы жоспарланған телескоп араға 14 жыл салып, ақыры ғарыш көгіне аттанады. Осы уақыт ішінде жобаның құны 500 миллион доллардан 10 миллиард долларға дейін өсті. Ұшырылу мерзімінің ұзаққа созылуы мен шығынының осыншама артуына байланысты Джеймс Уэбб телескопы ақылға сыймайтын жоба деп аталды. Ол тіпті астрономияны жалмады деп айыпталып, 2011 жылы жобадан мүлдем бас тарту туралы да айтылды. Дегенмен ғалымдар Уэббті қорғап қалды, себебі онсыз астрономия дамымайды, дейді
мақала авторы Никита Логинов. Бірінші кезекте ол орбитада 31 жыл болған Хаббл телескопын алмастыруы керек. Осы уақыт аралығында құрылғы жерге 150 терабайттан астам мәлімет берді. Оның негізінде ғалымдар 20 мыңға жуық ғылми мақала жазып, ғарыштың жүздеген фотосуреттерін жасады. Алдағы 10 жылдықта Хаббл орбитаға шығып, жер атмосферасында өртенеді. Хаббл ғаламның алыстағы және күңгірт бөліктерін көре алмайды. Мұндай қашықтықтан нақты сурет алу үшін мүмкіндігі жетпейді. Бірақ Джеймс Уэбб жерден 15 жарық жыл радиустағы экзопланеталарды өз спутниктерімен зерттей алады. Және оларды егжей-тегжейлі талдауға да мүмкіндігі жетеді. Оның көмегімен ғалымдар қай жұлдыз жүйелерінде тіршілік иелері барын анықтауға қол жеткізеді. Пандемия жылы туралы 365 сурет. Қариялар үйінде тұратын әуесқой суретшінің ерекше еңбегі туралы Associated Press баяндайды. 88 жасар Роберт Симен пандемия басталардан 2 апта бұрын Нью-Гэмпшердегі қарттар үйіне көшкен. Мекеме тұрғындарының қауіпсіздігі үшін қарияларға бөлмелерінен шығуға тыйым салыныпты. Осылайша бір бөлмеде жалғыз қалған ер адам өзінің қызығушылығына назар аударып, бос уақытында сурет салуды жөн көрген. Симен бала кезінен сурет салса да, бірақ оны кәсіби түрде меңгермеген. Басында суреттерімде індет тудырған қиындықтар мен қапастағы өмірімді бейнелегім келді. Алайда кейін күніне бір сурет салып, өз көңілімді өзім аулау туралы шешім қабылдадым, дейді қария. Ол өзінің алғашқы туындыларын қызына, туыстары мен достарына жіберген. Суреттерінің дені оның сол кездегі көңіл күйін сипаттады. Барлығы бірдей күңгірт түспен боялған, жабырқаңқы болыпты. Уақыт өте келе Сименнің шығармалары түрлене бастады. Олар жаңа тақырыптармен, жарқын түстермен толықты. Бір күні Робиннің қызы әкесінің суреттерін Фейсбукте жариялады. Әлеуметтік желі қолданушылары жарияланған жұмысқа қызығушылық танытқаннан кейін оларды Etsy платформасы арқылы сатуға шығарады. Зейнеткердің суреттерінің түпнұсқалары мен көшірмелері бүгінде үлкен сұранысқа ие. Саудадан түскен ақшасының жартысын қария қайырымдылыққа жібереді. Хабарымызды жалғастырамыз. Түркістан облысында кооператив мүшелері бас көтерді. Төлебе ауданы әкімдігінің алдына жиналған белсенділер төрағаның қызметіне наразы. Басшысының баянсыз тірлігі шаруамызды тұрлатты, дейді олар. Қайсыз қол қойдыңыздар осы жерде? Айтыңыздар, халықтың алдына шығып, менің мына бауырыма жер берілмесін деп туған ағасы қол қойғаны бар ма осы жерде? А, бұл ауыл бір бауыр бәрбіріне. Төраға жерді бөліп ешкімге таратпаймыз, дейді. Ал өлесі барлар ол шығарған қаулыны қолдап отырған жоқ. 5 жыл бұрын басталған дау бітер емес. Құрамында 57 мүшесі бар Ақсай өндірістік кооперативінен 22 азамат өз жерін қайтарып алғысы келеді. Ал қалғандары басшы орнын босатсын деген талап қойды. Түркістан облысы бойынша кадастрден алған қағазым бар. Кімге қанша жер үлесі тиесілі? Сол қағазбен жерін бер десек, бұны жартпайды. Біз халыққа жер бермейміз деген жиналыс жасап шешіп қойғанбыз, дейді да, бір 10 адам қол қойған болды. Кооператив мүшелерінің өзі айтады. Біз қол қойған жоқпыз оған. Ауысқысы келмейді. Және адам құқықтарын шектейтін қаулы шығарып қойған кооператив. Ол қаулын юстицияға тіркеп қойған. Өткен 5 жылда дамудан гөрі тұралау басым. Бұрынғы басшы жетістік туралы жалған ақпарат халықты пайдадан айырып отыр, дейді. Жерін, техникасын, малын бәрін пайдаланып жатыр. Беріп жатқан долясы жоқ. Кейбір азаматтардың көкқағазын жоқ деп, 6 жыл бастық болса, 6 жыл жағы земельный долясы бермеген. Түскен астықтың бәрін сатып, жеп, жоқ қыбатыр. Менің уағымда 4 атар қой болған, қазір 1 атар қой қалды. 250 қарабалыс болса, мал болса, қазір 100 басы мал бар шығар, бар болса. Техниканың бәрін құртты, мінердің бәрі темір болатын бір. 200 тоннада темір бар еді, бәрін сатшы берді. Кооператив төрағасы жұмысын адал атқарғанын айтады. Ферманың ісін оң жолға қойып, үздіктер қатарына қостым, дейді. Добрысыз, хорошо работаем. Жаңа бұл кісіні айтып отқаным бәрі ол жалған. Мені осы жерде жиналыс жасап, төрағалыққа сайлап, бұл кісімен біз 4 жыл бойы айтысқанбыз. Қысқасы да, сот шешім шығар, бөліп бер десе, бөліп береміз. Аудандық ауыл шаруашылығы бөлімінің мамандары қос тараптың талабына баға бере алмады. Сот процесі жүріп жатқандықтан әліптің артын бағып отыр. Ақсай өндірістік кооперативі өзінің мүшелерімен өзі бөлек бұрын қалқоздан бастап бізде ауданда қалған бөлінбей қалған кооперативтердің біреуі. Енді бұл қазір айтып атқан ішінен бөлім шыққандар бөлім шығып жатыр. Кооператив мүшесінен енді
со бөлім шыққан жамына мәселеде қазір айтылып атқан 22 адамның өздеріне тиесілі 10 соттық, 15 соттық бау үлесі жерлерімізді қазір бермей тұр деген мәселе болып тұр. Оны енді кешегі күнге дейін бұл кооператив мүшелері сотқа берген. Енді сотта бірінші отырысы осы өткен аптада болды. Енді бұл соттың шешімімен нақты шешім шығады деген ойдамыз. Тұрғындар мен кооператив төрағасы арасындағы дауға енді сот шешімі нүкте қояды. Төраға мен өз телімдерін алғысы келетін халықтың базынасы сонда тыңдалады. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Нұрмахан Бекмұратов, Нұрмахан Мұсатов, Хабар 24, Түркістан облысынан. Ертіс өңірінде зиянкестермен күрес басталды. Шыбын-шіркейдің дернәсілдері ауадан да жерден де жойылып жатыр. Биыл дезинсекция жасалатын жер аумағы айтарлықтай ұлғайды. Бұл жұмыстарға 500 миллион теңге бөлінді. Ертіс өзенінің суы плюс 25 градусқа дейін жылыды, яғни улау шараларын бастауға болады. Дер кезінде уламаса масақ қанаттанып көбейіп кетеді, ал ондай жағдайда күресу қиындайды. Биылғы жылы дернәсілдер кеш тамыды. Өткені ертіс суы кештеу жайылды. Өткен жылы улау шаралары ертерек басталған. Дернәсілдің қанатқа тұруына жол бермеуіміз керек. Ертіс аумағындағы жайылымның адам аяғы баспайтын жерлері Ан-2 ұшағымен ауадан өңделіп жатыр. Алдағы күндері тағы бір әуе көлігі қосылады. Арнайы ертінді өзен жайылымның 900 гектарына себілген. Бүгін түске дейін аспанға үш рет көтерілдік. Қазір жұмыстар жалғасып жатыр. Ертінді даярлап қойдық. Улау жұмыстары кешке дейін жалғасады. Бір баққа бір тонна 200 литр биоертінді құйылып жайылымға себілет. Мен аппаратураны жұмысына жауаптымын. Қирап қалмауына жол бермеймін. Дернәсілдерді әуеден улау жұмыстары бір ай бойы жүреді. Жәндіктер ұя салған 15 мың гектар жер өңделеді. Басты мақсат масалардың ұшып кетуіне жол бермей, дернәсіл күйінде жою. 27 мың гектар авиа және барьердік улау жұмыстары жүргізіледі. Сонымен қатар ертістің бойымен баржалық әдіс арқылы және биологиялық препаратты құю үрдісі арқылы баржалық әдіс болып саналады. Бұның жалпы ұзақтығы, жалпы Ертіс өзенінің Павлодар облысы бойынша ұзақтығы 720 километрді құрайды ғой. Ертіс өзенінің 1133 шақырымы зиянды жәндіктерге қарсы өңделеді. Бір аптадан кейін шыбын-шіркейге қарсы күрес басталады. Баржалық әдіс арқылы өзен суына биопрепараттар құйылады. Мамандар зиянкестерді түбегейлі жоюға кепілдік бермейді, бірақ таралуын айтарлықтай азайтады. Ақмарал Есімханова, Самат Оспанов және Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар. Енді назарларыңызға технология саласындағы жаңалықтармен бөлісетін хай-тек бағдарламасын ұсынамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар.